бақытын аялау деген Жан-Жак Руссоның сөзі менің ұстанымым. Мұғалім мамандығын таңдауға маған Антон Макаренконың педагогикалық поэмасы әсер етті. Романда көрсетілген баланың жеке басын ұжым арқылы оқыту және тәрбиелеу идеясы маған қатты ұнады. Бүгінгі күні мен номер 9 Меркі колледжінде дәнекерлеу ісі мамандығы бойынша арнайы пәндерден сабақ беремін. Бүгінгі таңда дәнекерлеу технологияларын қолдану аймағы су астында дәнекерлеуден ғарыштық дәнекерлеуге дейін жетті. Болаттарды, шойындарды, түсті металдар мен олардың қорытпаларын, полимерлі және басқа да металды емес материалды дәнекерлеу болады. Шәкірт жанының бағбаны, әрбір бала жарқыраған шамшырақ, оны жаға білген ұстаз ғана ұтады. Күн сайын алдымда пәк көздермен жәудіреп отырған шәкірттеріме зер сала қараймын да ойланамын. Алға үмітпен талпынған олардың алдында менің де ұстаздық үлкен жауапкершілігім бар. Сондықтан өзіме қояр талабым, алдыма қойған мақсаттарым жоғары болуы тиіс. Өйткені сол жарқыраған шамшырақтарды дер кезінде байқап, дер кезінде жаға білу менің ұстаздық парызым. Бүгін колледжде оқып жүрген студенттеріміз болашақта отанымыздың өркендеуіне бар күшін салып, биіктен көрінетініне сенімдімін.